Тасбақа туралы бір мәлімет айтайын ба? Негізі тасбақаларды түлкілер, білесіздер ме, қалай аулайды? Олар алады да, былай аударып тастайды тасбақаны. Тасбақа аударылғаннан кейін тұра алмайды ғой. Тұра алмағаннан кейін аяқ қолдарын ақырын ақырын жеп тастайды. Түлкілер тасбақаны осылай аулайды. Тасбақаны көбісі ойлайды, мына панцирынан шыға алады деп. Негізі панцирынан шыға алмайды тасбақа. Мына жанындағы терілері бар ғой, осы тұрған. Үй, қайда кеттің дейді, тоқтай тұрсыз, айтып алайын да. Панцирында осы омыртқасы, бәрі осы панцирында орналасқан. Негізі одан кейін кезінде ученыйлар қателескен екен. Ойлайды ғой бәрі, тасбақа ең баяу жүреді деп. Негізі тасбақа емес ең баяу жүретін. Бұл деген бізде ұлу. Тасбақаны, оказывается, переді екен, қарашы, періп бара жатыр ғой. Е, басқа тасбақаларға сәлем айт, қайда кеттің? Бұны марафонға жарыстыру керек екен, қараңдаршы, кетіп бара жатыр, аттың басын жібер.